алейкум. енді өтілетін темамыз структуралар демек структуралар бірінші қалай жазылады структ стракт yani, yani, қызметші сөзінен кейін структураның аты жазылады қандай да бұл ат қойылады одан кейін структураның блогы ашылады демек бұл структураның ішінде енді нелер болады структураның ішінде болатұғын нәрселер бұлар майданлар болады қасиетілер болады Әм, методлар болады демек бүгінге дейінгі мына программ дегенді әр күні көреміз бұл жердегі программ класы ішінде методы бар енді класслар деген теманы алдағы уақытлар өтеміз бірақ класслар менен структуралар бір бірінен не фарқы бар екеуінде де майданлар болады бұл жерде де дейінде екеуінде де қасиеттілер болады екеуінде де методлар болады бірақ бір бірінен парқы енді классларда методлардан виртуал методлар болады ал виртуал методлар структурада пайдаланылмайды модан кейін класслардан олардан мирас класс алу мүмкін бұл ә, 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 жерде структуралардан ә, мирас алынбайды бұлма структуралар ә, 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 үшіптірызды жүда кішкене объектілер үшін пайдаланған қолайлы болады ә, енді ең тикағыы структуралар компьютердің ядында стек памятьте жайласады ал класстың объектілері бұлар физикалық ядта жайласады яғни ә, оперативлік ядтың бос тұрған ядларында жайласады ал структурадағы объектілер болатын болса бұл оперативядтағы смына іске түсіп тұрған біздердің компиляторымыз үшін ажыратылған яд бар сол жерде стек память деген бөлікте сол жерде жайласқан болады стек ядта енді бұларға майдалылар дегенде нені түсінеміз бұларды майдалылар дегенде қандай да бір бүгінге дейінгі өзгерушілерді тағазалап жүрде Не соған ұқсас өзгерушілерді дағазаланса демек бұлар сол структураның майдалары болады Не а майдаы методлар дегенде енді мынаған ұқсаған методлар да жазылады қасиеттерді кейінгі мысалларда кө, келтіріп өтеміз қасиеттер бұл классларда да структураларда да болады енді бұған анық мысал көру үшін мысалы төртмүшілік деген болмаса ректангл ректангл деп ат қойдым структураның атын демек бұл структураның атын өзіміз қоямыз Bundan kekin bu tört müşkülde tıkarından bizde buladı. uzunluğa hem yeni buladı üçün. Şimdi bular da klasik double double türünde buladı. Tarekler A tarefi hem double B tarefi. Demek bu cirde şimdi ilk taref verildi. енді структура не үшін керек демек біздер егерде бұларды бұл екі өзгерушіні а ән б өзгерушішін ә, егерде сол мәселені ше... шешпекші болып алдыңғыдай сол майн методының ішінде талайтын болсақ ол тек қана ә, бір бірінен қарайсыз екі, екі бір -бірінен а хән б өзгерушілер бір біріне қарайсыз болады ал бұл жерде міне бір объект аламыз сол объекттің бұл майданлары яғни бір бұларды бірлестіру болып енді бұл жерде бұлардан объект алып дазалайтын болсақ міне ректангл мәселен төртшілік біріншісі деп дасақ болады демек енді көріп тұрғаныңыздай бүгінге дейін мына жердегі түрлеріміз бар еді міне даублге ұқсаған инт Әм... Ә, бул ә, Де ә, клас ә, ә, деген өзгеру түрлер бар еді string деген түрлер char деген түрлер болған болса іне сыған ұқсас түрді өзіміз жараттық демек сол түрлердің топарына кіретіон бұл примитив түрлерге кіреді ал егер алдағы уақыттағы үйренетін бұның орнында егер класс бола класс деген стракт сөзінің класс деген қызметші сөзі болса онда бұл ә, ссылкалы түрлерге кіреді ссылкалы түрлердегі объектілер бұл кучада яғни оператив паметтің ө, бос жерінде жайласады ө, стек паметтен сыртта ал структура стек памятте жайласады демек енді де, т бір деген ө, объектіміздің екі майданы бар бұл майданларға а точка менен бұларға точка менен береміз м енді бұл жерде көріп тұрған болсаңыз міне аны қате болды себебі бір нәрсе енді және бір қосымша айтылатын сөз бар біздерде модификаторлар бар доступ модификаторлары яғни ол әзірше мен біреуін айтамын паблик деген яғни паблик деген сөз ашық дегені демек бұл жерде егерде бұл көрсетілмесе по умолчанию яғни автомат түрде private деген екінші түрі жабық түрдегі болып қалады сол үшін жабық түрде болғаннан кейін бұл көрінбейді. демек бұларға бұл а ham б егерде мына блоктың ішінде яғни ректанглдың структурасының өзінде тұрсақ, тұрса па болса да, бұларға мұр... мұрожат етсек болады ал басқа блокларда яғни басқа классларда басқа класстардың методларында бұларға murojaat етіп болмайды. endi ме жерде murojaat етугі bo'latig'un дос Bu public modifikatörü veredi. Sonu publik public özünün esiminin aşık degen mənini veredi. Özünün mənisi boyunca. Hem mecerde aşık A private olsa javuk. Demek bunlar da maydalar kıldık. Al ikinci t maydanımız bu yerde B degen atı. A ya T2 объектіміздің аты екіншісіне бес деген мәнііді берсек демек бұларға міне сол объекттің атынан кейін точканы қойып майдалардың аты егер майдан әлбетте ашық болса бұларға басқа міне майын функциясы һәм соған ұқсас өзіміз жаратқан функциялардың ішінде де бұларға мұражаат етуге болады әмде керек болса баспаға да шығаруға болады демек бірінші ұзын ұзынлығы ұзынлығы майлы а болсын енді төменіне ені ені б болсын демек онда бірінші ұзынлығы енді т 1 а дегенде тұрыпты ал ені т 1 б дегенде тұрыпты е демек осындай қылып бұларға баспаға шығарып көруіміз мүмкін оралатып көрсек болады Не көріп тұрғаныңыздай нәтиже шықты енді Ө, көрдіңіздер міне а һәм б майдалары бұлар майдаларда осы объектке кереклі мағлұматтар сақланады. демек структураларда Ө, майдалар біреу екеу үшеу бірнеше майдалар болуы мүмкін мәселен Ө, студент деген мынаның орнында студент деген болмаса машина деген структуралар болуы мүмкін демек машина болатын болса машинаның қандай мағлұматлары болатын болса ұсыны ұсы жердік сол мағлұматларды майданларда тағызалап кетуіміз керек мәселен машинаның маркасы машинаның істеп шығарылған жылы машинаның әреңі машинаның ұзынлығы машинаның ені әм тағы басқа мағлұматлары болатын болса демек су жерде кірітіп кетсек болады одан кейін екінші нәрсе екінші нәрсе методлар демек методлар енді бұл мысалымызда көрініп тұрыпды бұл жерде қандай методлар болуы мүмкін бұл жерде ең аа екі тарап берілгенде нелерді анықлаймыз демек мектептің геометриясының қабарымыз болса бұл жерде ең а ә, периметр деген периметр hmm. деген міне метод hmm. жаратпақшыман, яғни yani, бұл периметр қалай анықлайды. периметр хәммемізге ә, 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 белгілі демек барлық тарефлернің қосындысы міне этыбар беріп атқан болсаңдар мен ә, басқа жерде объект жаратсам сол объекттің ә, майданларына точка арқылы етіп етіатымын ал бұл жерде әзірше пока абстракт болғаннан кейін ә, сол а һәм б ө а һәм б турдан туры жазып жатырмын енді бұл жерде көруіміз мүмкін міне нәтижеге шығарып керек болатын болса демек ә, периметрі оннан кейін периметрін со т бір деген объектке сол периметр деген методымызды шақырамыз көріп тұрған болсаңыз міне периметр деген шақырдым демек с төрт әм бес болғандағына көрсетуі мүмкін міне периметрі он сегіз көріп тұрғаныңыздай міне бұл жерде Ү екі не ә, жараттым майдан жараттым бір ә? метод жараттым енді және бір осыған ұқсас объектілерді егерде дағазалайтын болсам мен ректангл мысалы т екінші деп дағазаласам оларға да мына мәнісін бергеннен кейін бұлардан баспаға шығаратын болсам мына қатарлар және жазып шығуым керек мен соның үшін қайта қайта бұл баспаға шығару нелерін қайта қайта жазбау үшін со егер нәтижелерді көрмекші болатын болсақ демек сол методты бұл жерде жаратып қойсам болады демек мен жазаман принт рект деп қоямын онда бұл жерге так бірінші берілгенін өз алдына шығаратын қылып қояйын берілгені демек көріп тұрған болсаңдар міне енді екінші соған ұқсас және бір функция жаратсам метод метод жаратсам демек бұл методымның атын print, rectangle, and print болғанда не болады print, рек результат деп қоямын да результатларын результатларын шығаратын болсын результатлары әзірше менде результат тек қана нен есаптаған екенмін периметрді есаптаған екенмін соның үшін енді бұл жерде міне көріп тұрған болсаңыз қате болып тұрған т алып тастаймын хош енді көріп тұрған болсаңыз енді міне т бір точка принт деп бір мәрте жазсам һәм т екі точка сол акешіресіз т бір точка принт результат ә, сондай ақ бұл жерде екінші т екі үшінан қандай да мәнсілерді берсек т екі үшінн онда бұларға да сол жаңағыдай консол не деп жазып отырудан сәл болса маңсатласты тек қана сол кереклі объектке міне екі объектке сол методларды шақырудың өзі жеткілікті орындап көруі мүмкін демек мынау бастағы үш қатар товар бір кейінгі үш қатар т екі объекттің нәтижелері енді осындай міне қоса беруіміз мүмкін периметр есепланады одан кейін міне соған ұқсас жазуымыз мүмкін майданы <coughs> майданын есаплауымыз мүмкін майданын білеміз бұл екеуінің көбеймесі болады <coughs> диагоналын анықлауымыз мүмкін демек сол майданынан керек болса мына жерге результат қылып жазып қоюымыз мүмкін міе таза қатарға түседі майданы осточкадан кейін болмаса таза қатарға және бір мәрте консоль жазып қояйын майданын алып тастаймын енді демек майданы баспаға шығады бұл майданы біздердің функциямыздың аты майданы саптайтын ре деп қойдым енді әзір міне көріп тұрған болсаңыз результат деген қостым қазір бұларды орындатып көрсек демек міне бастағы төрт қатар т бір объекттің нәтижелерін шығарып одан кейінгі төрт қатар т екі объекттің нәтижелерін шығарып енді структурада міне мына структура класстан бөлек структурада да конструктор деген түсінік бар конструкт деген түсінік лаардда өтеміз бұл ә, жерде егерде міне алдын этыбар берген болсаңыз алдыңғы мысалдарымызда біздер арандом класын пайдаланғанбыз ә, сол кезде рандом объекттің аты одан кейін ню деген сөз қолданатын едік әм одан кейін сол класстың аты яғни жазатын едік та міне скобканы ашып жауып қоятын едік ә, міне көріп тұрған бұл жерде егерде т бір т екі мәнісілері берілмесе онда бұл сол біздерде азір майдан бар майданда мағлұмат сақталады сол ячейкалар ажыратылады бұлар енді бұл сол ячейкалар үстінде жұмыс істейді сол ячейкалар ажратылып сол ячейканың ішіне мәнісі бізде меншіклеу операторымен қойған болсақ бұл жерде бұл автоматты түрде өзі по умолчанию конструктор орынданады қазір қандай мәнісі қойғанын көреміз демек міне кейінгі ұзындықтары нөл болғаннан кейін периметрі майданы нөлге тең болады себебі бұларды жаратса біздер алдыннан білеміз өзі сондай санды төрі а д бұларға по умолчанию нөл деген мәнісін береді қатарлы түрде бос қатар береді Қау. енді бұл по умалчанию енді өзіміз конструкторды қалай жаратамыз конструкторам қарап тұрсақ мына неге методқа ұқсаған бұл методтан парқы ол бұл жерде метод болғаннан кейін о қайтарады болмаса қайтармайтын болса сының орнында войд болады бұл жерде конструктор дегеніміздан соған ұқсас жазылады кбопно no, бұл жерде мәнісін қайтаратын нәрсе болмайды бірақ конструктордың аты строго кластың атыменен бірдей болуы керек одан кейін сол so, бұл методқа ұқсап параметрлері болады енді жаңағы параметрсізін біз қазір көрдік параметрсіз no, параметрсіз апараметрсіз hmm керек емес біздерге анық ә, сол мәнісілерді беретіні керек мысалы біріншісінде мен икс ә, деп қойсам екіншісінде атын y деп қоямын одан кейін бұларға а тең һәм әм б тең иг деген мәнлерді беремін <coughs> демек көріп тұрған болсаңыз міне ә, денесі жазылғаннан кейін яғни ол конструктордың өзінің уазипасы білсеңдер бұларға мәнісі беру болып табылады мыналарды жазғаннан кейін мына астында қызыл сызық кетті көріп тұрған болсаңдар ал ә, мына жағдайда енді міне елі, ә, бізді ескертіп жатыр қате болыптұртұр себебі конструктордың уазифасы дегі сол объекттің яғни маматларын майдаларын мән берумындай болды енді біздер мына жердегі мына по умолчаниюні өзгертіреміз енді алты жеті деген мәнісі міне яғни бірінші параметрді көріп тұрған болсаңыз ін бірінші параметрді аға беріп отырмыз екінші параметрді б деген мына майданға беріліп жатыр сол үшін біздер мына бірінші т бірден кейін былай жазып отыру шарт емес конструктор шақырып дәр дәслепкі мәнісілері де осылай беріледі яғни дәслепке инициализация конструктор арқылы беріледі структураларда да класстарда да демек енді бұны орынлап көруіміз мүмкін і көріп тұрған болсаңыз алты жеті міне ұзындығы алты ені жеті м сондай сәйкес периметрі hәм майдандарды есептеп беріп отырды. Демек, қысқаша осылар, э, ә, структура hakkında несіздермен ә, майдан жарату, конструктор жарату және методларды жарату, оларды даға ә, залау, э, ә, дәстлеппеніс бай беру яғни дәстлеппеністерін, э, констру ә, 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 конструкторы ә, конструктор арқылы білуді үйрендік. Хош сау болыңыздар.